Алғашқы ақпарат, киелі өңірдің ірі қаралары түгелдей тоғытылып бітті, кезек уақмалға келді. Қазір олардың тең жарымы дәрі суға шомылдырылды, сондай-ақ қора қопсылары түгелдей залалсыздандырылып бітіпті. Мұның барлығы Конго Қырымқанды безгегін болдырмау мақсатында жүргізіліп жатыр. Кене шағу оқиғасын ауыздықтау арқылы бұл қауіптің алдын сүйілтуге болады, дейді сала мамандары. Сөз тізгіні әріптесім Әлия Ортаевада. Орынғай ауылында 20650 уақмал бар, олардың барлығы кенеге қарсы шомылдырылуы керек, тап қазір 1500 қой тоғытылуы үстінде. 100 литр суға 100 грамм есебінен дәрі қосылады, 2 рет тоғытылады, соның нәтижесінде жаман емес, мынау кенелер азайып келе жатыр, кене тістеу азайды. Мынау қарамалдың арасында болатын жаңағындай телюроз ауруының азайып келе жатуы осы кененің тістеудің азайып келе жатқанын көрсетеді. Енді жылдағы несі еңбектің нәтижесі жаман емес, мынау жылда осылай қайталай береміз, кене құдай қаласа барлығы да азаяды ғой енді. Кене шағу фактісі бойынша біздің Орынғай әкімшілігінде бір 7-8 ақ тіркелді, көп азайып келе жатыр. Оның алдыңғы жылдарында 10-11 болатын, жылдан жылға азайып келе жатыр енді. Бірте-бірте болмайды ғой, кенелерге түгел құртамыз енді. 216 мың шаршы километр, жаңағы шаршы метр не бар, қор үргелік жер бар, соның барлығын жаңағы дельтаметрин препаратыменен 1 квадратный шаршы метрге 4 граммнан шаштық. Соның нәтижесінде қазір қора қопсыларда да кене шағу азайып келе жатыр. Бұл жөнінде де бізде жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр. Мына көктемде мына қырымқанды безгегінің ауруларының алдын алу жұмыстарыменен жаңағы мынау жалпы ауларды, аулықтарындағы мысалы қора жайлардың мәнін залалсыздандыру жұмыстары бұл бізде жолға қойылған. Бұл жөнінде біз жалпы қазіргі таңда мінекей ірі қара малды, жылқы басын, түйелердің бәрі санын айтамыз жоқ, 76507 басты біз қазіргі таңда 100% бәрін бүркіп біткен жағдайымыз бар. Жалпы киелі өңірдегі дерекке тоқталсақ, Шопан атаның таяғын тұсағандардың 383707 уақмалы бар. Қазіргі таңда олардың 118600-дейі тоқтылып бітіпті. Бұл жұмыстардың негізінде мынау бірінші үйінге дейін жүргізілетін болады. Себебі мына ауа райын біліп отырсақ, күн салқын кезде ол жалпы мал тоқыту жұмыстарын сол неге қарай жүргізетін боламыз. Қазіргі таңда мінекей жаңа мал тоқ бізде жалпы бұл жерде мына шамалы енді басталып жатқан, себебі малдар өздерін қоңданып налғаннан кейін сыртында жаңа несін жүнін қиып қырқып болғаннан кейін барып тоғыту жұмыстары жүргізілді. Тағы да сандарды сөйлетсек, өңірімізде 25 мал тоғыту хауыз салынған, барлығы талапқа сай, дейді қала басшысы. Тук машина деген бар, оның 13 бізде қамтамасыз етілген, 13 оның бірек автомакс деген неміз бар, бұл 53 данасы бар, осымен жалпы осындай көктемдегі осы жаңағы қырымқанды безгегін алдын алу жұмыстары жаңағы кенеге қарсы, сосын ірге жайлар, жаңағы қора жайлар бізде 2 миллион 209 мың квадрат шаршы метр жерлердің бәрін жаңағы осы залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда осы жаңағы ондағы мақсат осы алдын алу жаңағы шаралары соған сәйкес өткенде тиісті тапсырма берген болатын. Ол мына барлық жаңағы ауыл құрықтарындағы қора жайлардың бәрін жаңағы қиларын бәрін шығарып содан кейін барып залалсыздандыру, өйткені ол істеген жұмыстардың бәрі жалпы негізінде ол былайша айтқанда ертең нәтижесін көрсетпейді да, сондықтан да бірінші кезекте осы жаңағы қора жайлардың бәрін тазалатып алып барып жаңағы залалсыздандыру жұмыстарын жүргіздік. Жалпы алғанда тоғыз жолдың торабында орналасқан Түркістан қаласында кене шағу қаупі бар. Осындағы үлкен мал базарға төрт түлік жан жақтан жеткізіледі. Жаңағы жан жақтан мінекей мына созақ ауылынан, созақ ауданынан, одан қала берсе мына көршілес жатқан облыс мына жаңақорған ауданынан, мысалы біз мына не жасап сараптап қарағанда, анализ жасап қарағанымызда аптасына жаңағы әр жексенбіде 200-ден астам уағымалдағы 70-80 ірі қара мал келеді екен. Мінекей осы біз жақында осы мәселемен жалпы көтеріп облыс әкімдігіне баяндап айттым. Ондағы қойып отқан мәселеміз жаңақорған ауданында жақында бір азамат осындай жаңағы қырымқанды безгегінен осындай қайтыс болған жағдайы бар. Сондықтан ондағы мақсатымыз біз жалпы жаңағы кене жалпы осы налған малдарды лаж болса тосқауыл қойып жаңағы шектеу. Енді әрине біз айта кетерлігі, мал базарды елді мекеннен алыстату кезек күттірмес басты мәселеге айналып отыр. Осыған орай қазір біршама тірлік терлегі басталып кетіпті. Қазіргі таңғы осы жаңа жылдан бастап, жылдың басынан бастап қазіргі таңға мысалы 150 кене шаққан болса, 150 кене шаққан болса соның 42-сі ғана
ауылдық жерден екен. 12 ауыл, мысалы 41 елді мекен болатын болса, біз Түркістан қаласында 41 елді мекенде көрдіңіз бе, сонда 42-сі ғана ауыл жерден шағу орын алып отыр да, қалған 108-і Түркістан қаланың ішінде. Жалпы бұл мәселе мал базардың бір жағынан жаңағы қайсында үкімет тарапынан онда не қабылданды. Онда мал базар жаңағы елді мекеннен жалпы неден мысалы белгілі жаңағы неде болу керек деген де. Сондықтан қазақстанда бұл жұмыс жасалып жатыр. Жалпы алғанда қора қопсылар дәрілеп малдар тоқту ісіне қаржы ел қазынасынан бөлінеді. Биылғы жылға 130 миллион теңге қаралып отыр. Әлия Ортаева, Нұрболат Туашев, Тұран, Түркістан.